Барыс қоян жылынан бұрын, сыйыр жылынан кейін кіретін жыл. Қазақтың жыл санау бойынша 2022 жыл барыс жылына кіреді. Әр жылдың өзіне тән мінезі, ерекшелігі болады. Қазақта жыл қайыру, яғни жыл санау 12 жылдан тұрады. 12 жылда ата бабамыз бір мүшел деп білген. Бір мүшелдің жылдары 12 түрлі аң мен жануардың атымен аталған. Біріншісі тышқан жылы, екінші сыйыр, үшінші барыс, төртінші қоян, бесінші ұлу, алтыншы жылан, жетінші жылқы, сегізінші қой, тоғызыншы мешін, оныншы тауық, он бірінші ит, ал он екінші доңыз жылы болып табылады. Әр мүшел аяқталып, екіншісі басталғанда, он үшінші жыл тағы да тышқан жыл саналып, есеп қайта ашылады. Бірінші мүшел 13 жаз, содан кейін 12 жылдан қосыла береді. Ел арасында тараған аңыз әңгімелерге сүйенсек, жылдың басы тышқан аталатын себебі, тышқан бойы барлығынан ұзын түйенің құлағына шығып кетіп, жылды ең бірінші болып көріпті. Ал түйе бойына сеніп, жылдан құр қалып, қалғандары жақындап келе жатқан жылды көру ретімен жылаттарын иемденіп тамыз. Тағы бір аңызда, шығыс күнтізбесіндегі жыл қайыру, Аспанасты түрігерінің ең бірінші ханы Қисаға Тәңірдің кең көлемдегі аңалау кезінде барлық аңдар қашып, судан жүзіп өтіп құтылуды ойлапты. Содан іле өзенінен төмендегі тәртіппен жүзіп өтіпті. Бірінші болып суға тышқан, оның артынан сыйыр, барыс, қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, мешін, тауық, ит, ең соңынан доңыз жүзіп өтіпті. Осы рет саны шығыс күнтізбесінде күні бүгінге дейін сақталып қалған деп айтылады. Барыс жылы қандай болады? Барыс сыйыр жылынан кейін. Қоян жылының алдында тұратын мүшел есебінің бір жылы. Орталық Азия халықтарының күнтізбелерінде қолданылады. Оңтүстік шығыс Азия елдерінде барыс жылын жолбарыс жылы деп те атайды. Барыс сақтардың ұғымында қасиетті аң болған. Қазақ халқының жорамалдарында барыс жылы күрделі бетбұрыстар алдындағы тыныштық жыл деп саналған. Барыс жылы туғандардың табиғи белгісі ағаш болып табылады. Барыс жылғылар өте мықты, қажырлы, шынайы, жомарт болып келеді. Жаман қасиеті тынымсыз, өз басын ойлап қалған өзімшілдеу адамдар. Барыс жылы қиындық пен қуанышқа, ауыртпалық пен жақсылыққа толы жыл. Дегенмен, бұрындары тарихта барыс жылына қатысты елеулі оқиғалар болмаған. Сол себепті барыс жылын қазақтар жайсыз жыл санамайды. Мұхаммед пайғамбар оған Аллаһтың сәлемімен саламаты болсын. Барыс жылы өмірге келіп, ұлу жылы қайтыс болған. 1986 жылы желтоқсан оқиғасы барыс жылмен тұспа-тұс келді. Мұстафа Шоқай барыс жылы дүниеге келіп, жылан жылы өмірден өтті. Ғұлама шипагер Өтей Бойдақ Тілеуқабылұлы 15-ші ғасырда жазған шипагерлік баян кітабында жыл атауларына көңіл бөлген. Сумаққа тышқан, маңға сиыр, айбар барыс, секем қоян, сумаң жылан, тұлпар жылқы, ертек ұлу, шопан қой, мешін мешін, айтақ ит, шақырауық тауық, қорысы доңыз. Сондай-ақ, ол кітапта жыл белгілерінің ерекшеліктеріне қарай адам мінезін сипаттайды. Айбар, яғни барыс жылына қатысты. Тектерге бұл мүшел жылда барда мен жарылына айырмайтын, оба сауапты білмейтін, қатыгез, қара жүрек, басынан сөз асырмайтын, асырғысы да келмейтін, торуылы көп, басқаларға тізесін батырмаса, ұйқысы келмейтін, жауына безек болғанша өлгенді жақсы көретін, өзінен басқа адам пендесін көз келмейтін, өзін күшті, алып, шақ келтірмес, теңдесіз, шендесіз саналғылықты, басқаны әлжуаз, арғы жық қисаптығылық, дүниенің тірегі мен ғана болсам дейтін қара ниетті қағыныңқа, ер жүрек, қайтпас, батыл, түпсіз құлқынды, істейтін, жолынса кетсін дейтін өкшезгі түскіш, кекшіл, ұстамдыларлық құлақтағылар елеулі көзге түспекті. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.